жарық берілсін. Театр дегенде ойымызға ең алғаш театрдағы спектакльдермен олардың әртістері оралады. Ал сахна сыртындағы қайнаған жұмысты біле бермейміз. Қойылым кезінде мынадай жарық түсірудің өзі үлкен жауапкершілікпен тер төгуді талап етеді. Бұл жаға шықшы. На проектор тұрлаш. Спектакль кезінде сахнаны жарықпен әсерлендіретін адамды көрермендер көрмейді. Сан түспен оқиғаны түрлендіріп, таң тамаша қалдырып отыратын мына кісі. Әлібек Қосалиев театрдың жарық суретшісі. 7 жылдан бері жұмысының ыстығына күйіп, суығына төзіп жүр. Бала кезден өнер ордасында жұмыс істеуді армандапты. Бірақ жарық беруші боламын деп ойламаса керек. Қызғанмын ішіндегі несін қалай сахна қою, қызықты ғой маған өзінің несін. Оның қиыншылығы да бар, оңай несі де бар. Әр спектакль әртүрлі болады бізде. Спектакльге байланысты біздің неміз, светіміз. Режиссер қалай айтады, солай налымыз керек, свет ойынан шығу керек, соның ой идеясын шығарып беруіміз керек свет. Сахнаның безендірілуі спектакль үшін аса маңызды, бірақ көрермендерге реквизит деген ұғым мүлдем таныс емес. Оны жасайтындардың жұмысы әрине сахна сыртында, асылында спектакльдің көңілден шығу жолында бұл еңбеккерлердің атқарғаны орасан. Енді осы спектакль болатқан кезде сахнаны безендіріп, былай енді демалып отырамыз ғой, сол кезде мынаны біз істедік па деген сияқты әсер өзімізде болады. Сөйтіп мынау көрермендер жақсы қарсы алып, өздері шапалақтарын ұрып, құрметтерін көрсетіп, өздері сөйтіп қайтады. Енді оған көрермендердің қуанышына біз өзімізде қуанып қаламыз дейді. Өзі көрінбесе де еңбегі сахнада сайрап тұратын жұмыстың иесі суретші. Шеберлер спектакльдегі оқиға желісіне байланысты суреттерді салып қана қоймай, оның көрермен жүрегіне жету үшін қанық бояулар көмегіне жүгінеді. Эскиз жасалады, біздің қолымыздан жасалады. Сосын осы жерде өзіміздің тігіншілеріміз бар, сол тігінші апайлар қолдарынан келгенше бәрін ойымыздағыдай қылып шығарып береді. Тігінші демекші, театрдағы әр спектакльдің оқиға желісіне қарай әртістеріне лайықтап киім тігу үш маманға жүктелген. Қарбалас тірліктің иелері кей кездері күндіз түні тынбай еңбектенеді. 23 жыл тәжірибесі бар тігінші Қарлығаш Жорабекова костюмдер тіпті түсіме кіретін болды деп күледі. Тығыз уақыттың ішінде біз, например, бір аптаның ішінде, 10 күннің ішінде көлемінде бір спектакль шығаруға тырысамыз. Ол кезде жатақ оны тастаймыз, үй ішімізде ұмытып кетеміз. Бала шағамыз жай жайында өздері қалады. Түнде ұйықтасаң да фантазияңа келе береді, анау костюмді былай істесем ғой деп, ұйықтағанда да түс көріп атасың да, мынаны бүйтіп істесем қалай болады деп, сосын келген кезде мен главный художникке кіріп айтамын. Хатуряға мынандай идея болып тұр десем, істеп көр деп ол кісі де айтатын. Театр дәл қазір Тыныбай Нұрмағанбетовтың бес бойдаққа бір той премьерасына қызу дайындық үстінде. Әрине бұл спектакльді сахналауға әртістермен бірге біз айтып өткен сахна сыртындағы қаншама еңбеккерлердің тынымсыз жұмыс атқарары сөзсіз.